жалпы орта мектебінің 4 А сынып оқушысы Анас Мұқағали. Абай Құнанбаевтың «Мен жазбаймын өлеңді ермек үшін». Мен жазбаймын өлеңді ермек үшін, жоқ барда ертегіні термек үшін. Көкірегі сезімді, тілі орамды, жаздым үлгі жастарға бермек үшін. Бұл сөзді тас ұрықпас талапты ұғар, көңілінің көзі ашық сергек үшін. Түзу кер қисық қыңыр қырын келмей, сыртын танып іс бітпес сырын көрмей, шу дегенде құлағың тосансиды, өскен соң мұндай сөзді бұрын көрмей. Таң қаламын алдыңғы айтқанды ұқпай, және айта бер дейді жұрт тыным бермей. Сөз айттым Әзірет Әлі айдаһарсыз, мұнда жоқ алтын иек сары ала қыз. Кәрілікті жамандап өлім тілеп, болсын деген жерім жоқ жігіт арсыз. Әсірі қызыл емес деп жиренбеңіз, түбі терең сөз артық бір байқарсыз. Батырдан барымташы туардан ғой, қысшыл да, қызықшыл да әуре жан ғой. Арсыз, малсыз, ақылсыз, шаруасыз, елірмелі маскүнем байқалған ғой. Бес-алты мисыз бәңгі күлсе мәз боп, қинамай қызыл тілді кел тілді қой. Өлеңі бар өнерлі інім сізге, жалынамын, мұндай сөз айтпа бізге. Өзге түгел өзіңе пайдасы жоқ, есіл өнер қор болып кетер түзге. Сән қой, дан қой, ойнасшы, керім кербез, қанша қызық болады өзіңізге.